немесе ауа тигенде жүзегі асатын табиғи процесс, яғни уақыт өте келе тотып кеткен металды біз қолдан алмай қаламыз. Бүгінде бұл процестің алдын алып, темір қолданысын ұзартуға болады. Армысыздар, эфирде Мыйдың кезек бағдарламасы, тізгінде мен Жансұлу Дүйсенәлі. Бүгінгі хабарымызда темірді тотып кетуден сақтайтын материалдар өндірісі жайында. Адамзат металды алғаш рет тұрмыста, әскери бағытта, өндірісте қолдана бастағанда қиындыққа тап келеді. Себебі атмосфераның ылғалдылығынан улап тапқан мәселені қаруы тоттана бастайды. Ізінше көп ұзамай металл бұйымдар жарамсыз болып қалады. Бұл процестің алдын алу үшін адамдар металды түрлі маймен өңдеп отырған. Тіпті бұйымдарын алтынмен аптап, күміспен қаптағандар да бар екен. Бірақ бұл да темір төзімділігін ұзартпайды. Ең алғаш тиімді әдіс 18-ші ғасырдың 40-шы жылдары Англияда пайда болады. Бристольде металды цинкпен қамтау арқылы ұзақ уақытқа жарамды ететін зауыт ашылады. Ал химия саласы дами бастаған соң металды қаптаудың көптеген түрі пайда болады. 20-шы ғасырдың ортасында қазіргі қолданыстағы лактық сырлық бояулар өндірісі дами бастайды. Елімізде металды тоттанудан сақтайтын лактық сырлық бояу өндірісі елордамызда орналасқан. 2018 жылы құрылыс жұмысы басталған кәсіпорын жақындаған іске қосылды. Бүгінде техникалық режимде отандық тауарды өндіруге кіріскен. Зауытта әзірге 30 қызметкер жұмыс істейді. Енді ғана нарыққа шықса да компания Қазақстанның бірнеше қаласын тоттануға қарсы материалмен қамтып отыр. Негізгі бағыты бойынша металды тоттанудан, оттан қорғайтын материалдар мен интерьерлік бояу түрлерін өндіреді. Ендіше өндіріске тоқталса, қажетті шикізаттар, сусыма өнімдер, ертінділер, сұйық сольвенттер, қосымша толтырғыштар. Осы сынды шикізаттың 20-ға жуық түрі Еуропа мен Ресейден әкелінеді. Қоймаға келген заттардың алдымен сапасы тексеріледі, содан соң өнімнің техникалық картасы дайындалады. Ондағы рецептіге сай әрбір шикізат арнайы таразда өлшенеді. Одан кейін басты цехтағы жұмыс қызады. Мына станок диссольвер деп аталады. Мұнда түрлі механикалық және физикалық ерекшелігі бар компоненттерді араластыруға болады. Міне осы станокқа жаңа өлшенген шикізаттар салынады. Температура мен жылдамдығы өнімнің түріне қарай бекітіледі. Сонымен араластыру процесі басталады. Төрт сағат бой араласқан компоненттерден металдың тоттануына жол бермейтін материал дайын болады. Өнім арнайы құбырлар арқылы қаптау бөліміне жіберіледі. Мұнда алдымен тауардың сапасы тексеріледі, содан соң ғана арнайы ыдысына құюға болады. Компания қазір 3-5-20 литрлік өнімдер шығаруда. Ыдысқа құйылған соң зауыттың логосы бекітіліп, әрбір тауарға сапасын растайтын құжаты беріледі. Жалпы тоттануға қарсы лактық бояуды түрлі металл бұйымдарына, құбырларға, құрылыс конструкциясы, станоктар мен көлік құралдарына міндетті түрде жағу керек. Тіпті үлкен көпірлер мен темірден жасалған ғимарат қаңқалары да осы бояумен қапталады. Өйткені бұл процестен соң металл ұзаққа шыдап, түрлі ауа райына төзімді болады. Айта кетейік, лактық сырлық материалдар шығаратын зауыт Қазақстанда жалғыз ғана. Мұндағы заманауи станоктар Корея мен Италиядан алынған. Жаңа ғана іске қосылған зауыттың қадамы нық, мақсаты айқын. Жылына компания 5000 тонна тоттануға қарсы материалдарды өндірмек. Сондай-ақ Мыйдың кезек таңбалы тауар Орталық Азия нарығына шығарылмақ. Сонымен сапалы, қолжетімді, әрі қауіпсіз. Міне, отандық тауар осылай жасалады.